Нұрсұлтан әуежайында кейбір әуе рейстер тоқтап қалуы мүмкін. Себебі жанармайдың уақытылы және қажетті көлемді жетпеуінен әуе компаниясы қиындықтарға тап болған. Жанармай тапшылығын тартқан әуе компаниясы биыл 714 мың тонна жанармай келмегенін алға тартып отыр. Сондай-ақ сұйық отын жеткізетін ірі тасымалдаушылар да жоқтың қасы. Ал энергетика министрлігі тапшылықты шешу үшін авиакомпанияға қосымша 2 мың тонна жанармай жеткізуді жоспарлауда. Ал авиакеросин жеткізетін ірі тасымалдаушылардан 700 тонна қосымша сұйық отын алынады. Сондай-ақ министрлік авиакомпанияға керосин жеткізу үшін ірі тасымалдаушылардан бөлек коммерциялық ұсақ кәсіпкерлермен де келісім шартқа отыруды ұсынып отыр.